Құлагер поэмасы қазақ әдебиетіндегі ең әсерлі шығармалардың бірі. Бұл туындыда автор тек оқиғаны баяндап қана қоймай, кейіпкерлердің ішкі жан дүниесін терең ашады. Осындай тәсіл әдебиетте психологизм деп аталады. Психологизм арқылы ақын кейіпкердің ойы мен сезімін, қайғысы мен қуанышын оқырманға анық жеткізеді. Поэманың басты кейіпкері ақан сері. Оның құлагер атты тұлпары жай ғана ат емес, еркіндік пен сұлулықтың символы ретінде суреттеледі. Ақан сері үшін құлагер ең жақын досы, сенімді серігі және оның өмірінің бір бөлігі. Поэманың ең трагедиялық сәті құлагердің қаза табуы. Осы жерде автор ақан серінің ішкі күйзелісін ерекше шеберлікпен бейнелейді. Оның жүрегіндегі ауыр қайғы, әділетсіздік деген ашу-ыза және жан жарысы оқырманға өте әсерлі жеткізіледі. Ақын кейіпкердің ішкі монологы мен сезімдері арқылы оның жан дүниесіндегі терең трагедияны көрсетеді. Психологизм поэмада тек кейіпкердің қайғысын сипаттау арқылы ғана емес, сонымен қатар табиғат көріністері мен эмоционалды сөздер арқылы да беріледі. Бұл тәсіл оқырманға ақан серінің қайғысын сезінуге мүмкіндік береді. Қорытындылай келе, құлагер поэмасындағы психологизм кейіпкердің ішкі әлемін ашып, шығарманың көркемдік әсерін күшейтеді. Осы арқылы ақын адам мен табиғат, адам мен жануар арасындағы ерекше байланысты және шынайы сезімдердің тереңдігін көрсетеді.